Сәлем баршаңызға. Бүгін біз үй жағдайындағы өте жұмсақ болып шығатын пицца дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге сметана қажет болады, жұмыртқа, майонез, қант, тұз, ұн қажет болады. Және осылардың бәрін біркелкетіп масса дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге мынандай сметананы ыдысымызға салып аламыз. 6 шай қасық салсаңыздар болады. Сосын оның үстіне бір дана жұмыртқамыз саламыз. Сосын майонезімізді саламыз. Майонез менде 3 желания. Осыдан 4 шай қасық болса жеткілікті. Пиццаға жаңа қамырына өте әдемі дәм береді. 4 ас қасық. Сосын осыған 1,5 шай қасық қант саламыз. Сосын осының үстіне шамалы тұз саламыз. Осының бәрін біркелкі етіп масса дайындайтын боламыз. Осылардың бәрін жақсылап араластырып алдық. Енді осыны ұнымызға 1 шай қасық қопсытқышымызды саламыз. Жақсылап араластырып алып, ұнды алдымен електен өткізіп алыңыздар. Сол кезде әдемі болып шығады. Араластырып аламыз. Енді осыны жаңағы дайындаған массамыздың үстіне бөліп салып қамыр илейтін боламыз. Міне біздің қамырымыз өте жұмсақ болып иленді. Әбден иін қандырып илеу керек. Енді осыны пакетімізге салып 10-15 минутқа сындырып қоятын боламыз. Ал қыздар, міне біздің қамырымыз дайын болды. Және 10-15 минут сындырып алдық. Енді осыны майландырған тапамызға салып, жемен жұқалап жаятын боламыз. Қыздар, осылай әдемі етіп жайып, мынандай кішкентай бортиктер шығарамыз жиегіне. Тегістеп жайып жүріп, вилкамен кішкене тесіп аламыз. Осылай тесіп алдық. Вилкамызбен енді ортасына майонезімізбен кетчупымызды құяп, болмаса томатный паста болса болады, үй жағдайында жасалған болса да. Мен кетчуп пен майонезді араластырамын. Осы екеуін араластырып жіберіп, жаймен жағып шығатын боламын. Кетчуп майонез жағып алдық. Енді осыған колбасаны дайындап қойдым. Енді осыны шұжықтарымызды былай қылып салып орналастырып аламыз. Енді осыны қызып тұрған пеште 170-180 градустағы қызған пешке 5 минуттай пісіріп аламыз. Ал қыздар, менде осындай міне осылай 5-7 минуттай пісіріп алдым. Енді осыны үстіне сырын себетін боламыз. Негізі пиццаны
дәмді болып шығуы мынау сырына, шұжығына байланысты. Сырын барынша молырақ сепсеңіздер, өте созылып, әдемі болып, жұмсақ болып шығады. Сырымызды салып алды. Әдемілеп жайғастырып аламыз. Енді осыны тағы бір 2-3 минутқа салып алатын боламыз. Қыздар, міне пиццамыз өте әдемі болып шықты. Енді осы ыдысында 1-2 минуттай тындырып аламыз. Қыздар, міне біздің пиццамыз дайын болды. Өте керемет болып шықты. Қазір енді ортасын кесіп көрсететін боламын. Қыздар, міне кесіп әдемілеп дайындап алдық. Пиццамыз өте керемет болып шықты. Міне көріп тұрғандарыңыздай. Сыры созылып, әдемі болып шығады. Ортасы да әдемі болып піскен. Заказға дайындайтын пиццалардың бірі. Сіздер де жасап көріңіздер. Жасауға кеңес беремін. Өте жұмсақ, әдемі болып шығады. Және де менің рецептім ұнаса, лайк басып комментарий қалдырыңыздар. Және менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған Жанар. Сау болыңыздар, ас болсын. Өте керемет.